Саламатсыздар, құрметті көрермендер. 6-шы есеп, 9-шы сынып, алгебра атамұра баспасы. Вет теоремасы бойынша төмендегі квадрат теңдеулердің түбірлерін анықтаңдар делінген. Вет теоремасын еске түсірейік. Келтірген квадрат теңдеу x квадрат плюс bx плюс q теңдеу болса, осындай түрдегі теңдеуді келтірген квадрат теңдеу дейді, өйткені x квадраттың алдындағы коэффициенті 1-ге тең. Және осындай теңдеулердің түбірлері егер бар болса, x1 қосу x2 тең болады. Минус баға және түбірлердің көбейтіндісі тең болады, қосымша q-ға. Енді осы вет теоремасын пайдаланып түбірлерін табуға тырысайық. Бірінші есеп, x квадрат минус 5x плюс 6 тең 0. Сонымен вет теоремасын жазатын болсақ, x1 қосу x2 бізде тең болу керек. Мұнда p-ның орнында минус 5 тұр. Қарама қарсыдан бұмен аламыз. Мұнда минус, мұнда минус бар, 5-ке тең деп аламыз демек. Минус пен минус плюсті береді. Және көбейтіндісі x1 көбейту x2. Бізде тең болады. Q-ға қоды қандай таңбамен тұр, сол таңбамен аламыз. Плюс болса плюс, минус болса минус, алдындағы таңбамен. Плюс 6-ға тең болып тұр. Енді бірінші көбейтіндіні қарастырған дұрыс. Қандай сандардың көбейтіндісі 6-ға тең. Анықтайық. 1 мен 6 мысалға 2 мен 3. Ол екеуі де теріс болуы мүмкін. Минус 2 минус 3. Бірақ мына жерде бізде қосынды 10 болып тұр. Және мына жерде көрініп тұр, 2 мен 3-ті көбейтсек 6, және 2 мен 3-ті қоссақ 5. Демек бізде түбірлеріміз x1 тең болады 2, x2 тең болады 3. Орындарын алмастырып жазсақ та болады, x1 тең болады 3, x2 тең болады 2 деп жазсақ та қате болып саналмайды. Екіншісін көрейік. 4x квадрат минус 12x плюс 9 тең 0. Вет теоремасын пайдалану үшін бірінші мына 4-ті жояйық. Өйткені x квадраттың алдында бізде 1 болу керек коэффициенті. Демек мүшелеп біз 4-ке бөліп жіберсек, мына 4-тен құтыламыз. Ойша бөліп жіберсек те болады, мүшелеп. Мен түсінікті болу үшін бөліп шығайын. 4x квадратты бөлем 4-ке. Минус 12 x-ті бөлем 4-ке, және 9-ді бөлем 4-ке. Оң жақтағы 0-ді де 4-ке бөлем. Мұнда 4 пен 4 қысқарады, x квадрат 12 мен 4 4-ке бөлінеді. Минус 3x болады. Мұны 4-тен 9 күйінде қалдырайық. 0-ді 4-ке бөлсек 0-ге тең. Вет теоремасын жазайық. Сонымен x1 қосу x2 бізде тең болу керек. Мұнда минус 3, формулада минус бар, сондықтан плюс 3-ті аламыз. Және x1 мен x2-нің көбейтіндісі бізде 4-тен 9-ға тең болу керек. Мына жерде мен ойымша 2-ден 3 деп аламыз, x1-ті, x2-ні де. Өйткені 2-ден 3-ті көбейтсек, 2-ден 3-ке бізде 4-тен 9 шығады. Және егер біз 2-ден 3-ті қоссақ, 2-ден 3-ке қосайық, бөлімдер бірдей, сондықтан алымдар қосады, 2-ден 6 тең 3 болады. Сонымен бізде x1 тең болды, x2 бір санға тең болды, 2-ден 3-ке. Немесе мына жерде көрініп тұр, мына екі өрнектің айырмасының квадраты 2x минус 3-тің квадраты. Сонан x табатын болсақ, бізде 2-ден 3 шығады. Және шығарайын тағы бірісін. 5-шісі мысалы, x квадрат минус 7a x плюс 12a квадрат. Вет теоремасын жазайық. X1 қосу x2 тең болатынында минус 7a p-ның орнында. Мұнда минус, мұндағы минус пен плюсті береді, 7.
және көбейтіндісі x1 мен x2 бос мүше 12 а квадратқа дейін болу керек. Мына жерге а-ларға мән бермейік, өйткені а-ны тіркеп жазатын сияқтымыз, өйткені а-ның квадраты тұр. Сонымен 7 мен 12-ні қарастыратын болсақ, бірінші көбейтіндіні қарастырайық. Көрініп тұр, 4 пен 3-тің көбейтіндісі 12 болады да, қосындысы 7 болады. Демек бізде x1 тең болады 3а дейік, x2 тең болады 4а. Сонда қоссақ 7а болып тұр, көбейтсек 12а квадрат болып тұр. Тағы біреуін шығарып көрейік. Мысалы 8-сін x квадрат плюс 2 плюс 6 x плюс 2 3 тең 0. Сонымен вет теоремасын жазатын болсақ, бізде x1 қосу x2 бізде тең болады. X-тің алдында бізде 2 қосу 6 және алдында плюс, минус таңбасымен жазамыз. Демек минус 2 плюс 6 және көбейтіндісі бізде x1 көбейту x2 тең болу керек, 2 3. Мына жерден көбейтінін қарастырсақ, былай түрлендірсек болатынын, 2-ні тұбырастына енгізсек, біз мысалы 2 4 4 көбейту 3 тең 12 болып тұр. Он екіні түрлендіретін болсақ, 12-ні 2 көбейту 6 десек болады. Тұбырасты 2 көбейту 6. Және мұнда жақшан ашы берсек, минус тұбырасты 2, минус тұбырасты 6 болады. Демек, көбейтіндісі тұбырасты 2, тұбырасты 6-ға тең. Және қосындысы минус болғандықтан екеуінде теріс таңбамен аламыз. Сонда бізде мына жерді мысалға түрлендіретін болсақ, бізде x1 қосу x2 тең болып тұр, минус 2 плюс 6 болып тұр жақшаның ішінде. Жақшаны ашып берсек, минус 2 минус 6 болып тұр. Сонда біз минус 2-ні минус 6-ға көбейтсек, плюс болып кетеді минус пен минус. Сондықтан 2 мен 6-ны түбірлері етіп аламыз. Және минус таңбасымен x1 тең болса, минус 2 x2-іміз тең болады, сонымен минус 6 болады. Қалған есептерде осылай шығарылады. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.